Достар, барлықтарыңызға қайырлы күн! Бүгін, мінекей, тұрған прополис крем жөнінде сіздерге информация беретін боламын. Прополис крем біздің терімізге, біздің бетімізге күнделікті уход ретінде қолдануға болатын өте керемет крем. Теріңізді жас қалпын сақтағыңыз келетін болса, онда мына крем сізде міндетті түрде болу керек. Себебі бұның құрамында 78% таза алоэ, одан бөлек А, Е, С витаминдері бар. Е витамині ол тері қартаюына қарсы. Е витамині жетіспейтін болса, біздің бетімізге әжімдер шығып бастап, денемізге әжімдер шығып бастап, тез қартаятын боламыз. Кез келген косметологқа барған кезде ол кісілер Е витаминін негізі салып береді. Одан бөлек С витамині. С витамині ол біздің тері қабаттарының қайта қалпына келтіруіне жұмыс жасайды. С витамині жетіспейтін болатын болса, онда прыщи дейді ғой, бетке безеулер, дақтар, шашымызға перхоть шығып бастайды. Ал, достар, А витамині болатын болса, ол бізде тері қабаттарының дұрыс жұмыс жасауына, одан бөлек сырттан келетін кез келген теріге қарсы тұратын элемент, кез келген зиянды нәрселердің барлығының тезірек сіңбеуіне жұмыс жасайды. А витамині жетіспейтін болса, біздің бетіміз ісіп, кейде өте қатты көзіміздің асты ісіп, кейде бетке, денеге адамның тамырлары шығып тұрады. То есть бұл А, Е, С дегеніміз, достар, сұлу теріні сақтап қалу үшін өте қажетті витаминдер. Ал мынаның құрамында соның барлығы бар. Біздің компания шынымен де қалай осының бәрін ойлай берген деп мен өзім шынында да таң қаламын, потому что алоэ, прополис, А, Е, С витаминдерінің қосындысы. Достар, бұны одан бөлек кез келген дерматит, псориаз секілді, теміреткі секілді, сыздауық секілді кез келген тері проблемаларында қолдануға болады. Міндетті түрде қолданыңыздар, күнделікті уход ретінде қолдануларыңызға болады. Сіздерге осы видео пайдалы болды деген ойдамын. Барлықтарыңызға рахмет соңына шейін көргендеріңізге. Барлықтарыңызға рахмет, сау болыңыздар!